Денистің қазасы қабырғамызға батып отыр. Елдің атын әлемге әйгілеген олымызды қаскүнемдерден қорғай алмай қалдық. Айна үшін адам өлтіруге барған қаскөйлер қазақта қандай олынан айыртқаны біле ме екен? Полиция күдіктілерді әлі тапқан жоқ. Небәрі 25 жасында адам қолынан қаза тапқан арда заматтың жақындарына, күллі қазақ еліне 31 арна ұжымы қайғырып көңіл айтады.